91 жылы бәріміз қуандық, егеменді ел болдық. От, қуанғаннан кейін, енді алғаннан кейін, жеке мемлекет болғаннан кейін көп қиыншылықтар болды. Мен 90 жылдан бастап білім басқармасын басқардым Көкшетауда. Сонда Көкшетауға келіп мектептермен таныссам, Көкшетауда бір де бір қазақтың бала бақшасы болған жоқ айналып бітейіндер. Мынаны қара, көрдіңіз ба саясат қандай болды? Қазақ мектебін жоқ деуге болады. Мына үшінші қазақ мектебі баяғыда құрылған пансионда болған 50-ші жылдары. Сол мектепке барсам айналайындар, ол аралас мектеп екен. Орыс класстары мен қазақ класстары аралас, былайша айтқанда көп мінекей жиналыс, педсоветтердің бәрі орыс тілінде өтеді. Осындай жағдайды көрдім мен. Сондықтан қазақ тілі деген заң шықты сол кезде. Соны пайдаланып қатты жұмыс істеуге мәжбүр болдық.